Тең бетеңдіктер, тең бетең түрлендірулер тақырыбындағы видео сабағымызды бастайын. Тең бетеңдіктер А көбейтілген Б плюс 8 және АБ плюс 8 А өрнектерінің А тең минус 2, Б тең 3 болғандағы мәндерін табайық. А көбейтілген Б плюс 8 кезіндегі мәні минус 22, АБ плюс 8 А кезіндегі мәні де минус 22. Яғни көбейтудің үлестірілу қасиетінен А және Б айнымаларының кез келген мәнінде берілген екі өрнектің, яғни А көбейтілген Б плюс 8 өрнегінің мәні АБ плюс 8 А өрнегінің мәніне тең. Яғни бұл екі теңдік А және Б айнымаларының қабылдайтын мәндерінің кез келгенінде тура теңдік. Мұндай теңдік теңбе теңдік деп аталады. Айнымалардың қабылдайтын мәндерінің кез келгенінде тура болатын теңдікті теңбе теңдік деп атайды дедік, иә? Яғни мына екеуі бір-біріне теңбе-тең өрнектер. Теңбе-теңдіктің сол жағы мен оң жағы теңбе-тең өрнектер, иә, мына екеуі бір-біріне тең. Екі өрнектегі айнымалардың қабылдайтын мәндерінің кез келгенінде сәйкес мәндері тең өрнектер теңбе-тең өрнектер деп аталады. Арифметикалық амалдар қасиетін білдіретін теңдіктер теңбе-теңдіктер болып табылады. Теңбе-теңдіктерге мысалдар. А плюс Б тең Б плюс А, яғни қосудың ауыстырмалық қасиетіне сүйенді. Мұнда А көбейтілген Б тең Б көбейтілген А. Бұнда көбейтудің ауыстырмалық қасиеті орын алды. Яғни қосудың және көбейтудің ауыстырмалық, терімділік және қосудың үлестірімділік қасиетінен пайдаланғанда шыққан өрнектер олар бір-біріне тең өрнектер. Теңбе-тең түрлендіру. Айнымалылар бар өрнектердің мәндерін тиімді тәсілмен табу үшін алдымен оларды ықшамдау керек. Өрнектерді ықшамдау оларды теңбе-тең түрлендіру арқылы орындалады. Өрнекті оған теңбе-тең өрнекпен алмастыруды өрнекті теңбе-тең түрлендіру немесе өрнекті түрлендіру деп атайды. Тағы да айта кететін нәрсе, өрнектері теңбе-тең түрлендіру нәтижесінде ықшамдалады. Яғни біз ықшамдасақ, ол теңбе-тең түрлендіру деп те аталады. Енді ары қарай уақыт созбай есептер шығаруға кірісейік. Теңбе-тең өрнектерді таңдап алып, нәтижесін теңбе-теңдік түрінде жазыңдар дейді. А-дан А-ны алып тастасақ, бізде 0 қалады. 0 мен B-ның көбейтіндісі 0. Бұл екеуі тең екен ендеше. Келесі x қосылған y көбейтілген 0 және x ол тең болады x пен y-дің қосындысына. Енді қараңызшы, бізде мына жақшаның ішінен шыққан өрнекті қандай сан шықсын мейлі, оны 0-ге көбейтсек 0-ге тең болады. Ал бізге мына жақта 0 емес, x қосылған y тұр. Онда бұл екеуіне бір-біріне тең емес. 5.1x қосылған 5.1x көбейтілген 7, мына жақта 35.7 көбейтілген x. Бұлар бір-біріне тең ба? Әрине тең. Яғни 5.1-ті 7-ге көбейтсек 35.7. А минус Б және Б минус А. Бұлар бір-біріне тең ба? Тең емес. Мысалы, мында 5 алынған 3 тұрса, 5 азайтылған 3 тұрса, мында 3 азайтылған 5 дейді. Екеуінен 2 түрлі өрнек шығады, сондықтан бұл екеуі тең емес. 5-тен 3-ті алсаңыз 2 шығады, мына жақта минус 2 шығады. 2 мен минус 2 бізде тең емес қой. X минус Y және Y минус X көбейтілген минус 1 дейді. Мұнда минус 1-ді мұнда көбейтсек, мынаны жалғасын табатын болсақ, минус Y плюс X болады. Минус Y плюс X. Енді бұл екеуін орнына ауыстырсақ, x минус y болса, онда бұл екі өрнек теңбе-тең екен. Мұнда 7a мен жақшаны ашатын болсаңыз, 7a минус 7b. Екеуі бір-біріне тең ба? Тең. Келесі есептерге көшейік. Көбейтудің ауыстырымдылық және терімділік қасиеттерін пайдаланып, өрнектерді ықшамдаңдар. Коэффициенттің астын сызыңдар дейді. Терімділік қасиетін ауыстырмалық қасиетін пайдаланып ықшамдайық. Яғни коэффициенттің астын сыз дейді. Так, екінші есеп жалғастыратын болсақ, тең 9y пен көбейтілген минус 3. Яғни 9 бен коэффициентпен көбейтіледі минус 3. Яғни 9-ның таңбасы плюс, мынау минус. Яғни досымның жауы менің де жауым болады. Яғни таңба минус,
Енді 9 бен 3-ті көбейте саламыз. 27 көбейтілген y. Коэффициенттің астын сызайық. Коэффициент минус 27. 4-ші есеп. 3-тен 2 y көбейтілген 6. Яғни бұнда ауыстырымдылық қасиетін пайдаланамыз. Яғни 3-тен 2 көбейтілген 6 көбейтілген y. Ya 6 men y'nin oranını austurduk. Sonda 3 men 6 qısqaradı. Munda 2 qaladı, munda 1 qaladı. 2 2 4 köbeytilgen y, ya'ni bu 4 y bo'lib yozila beradi. Koeffitsientin astini sizdik, koeffitsient bizde 4. 5-chi esep, ay tak, 6-chi esep to ist. Minus 5'ten 3 y köbeytilgen 15. 15 pen y'nin oranını austuramız. Minus 5'ten 3 köbeytilgen 15 köbeytilgen y. 5 pen 15 kısqaradı mında 1 qalsa mında 3 qaladı. 3 pen 3-tü köbeytemiz 9, bir taŋba mında minus plus. Jawımning dosı meğan da jaw bolat. Men endi 3 pen 3-tü köbeytseniz 9 dedik, oğan y kirkep yazılat. Endi koeffitsient bizde minus 9. Qalğan esep sizlerge. Көбейтудің үлестірімділік қасиетін пайдаланып, өрнекті теңбе-тең өрнекпен алмастырыңдар дейді. Үлестірімділік қасиетін пайдалануымыз керек көбейтудің. Біреуін көрсетейік. Тең мында жалғасы болсын. Тең минус 3-ті 1,15-ке көбейтетін болсам, минус 3-пен 1,15 көбейтілсе 4,15. Таңба минус. Енді минус 3-ті n-ға көбейтсем, жауымның досы мағанда жау болады, сондықтан таңба минус, минус 3n. Так, теңбе-тең өрнекпен алмастырдық. Я, жақшаны аштық. Келесі, үшінші есеп қалғаны сіздерге болсын. Та тең жалғастыратын болсақ, 2,18-ді 3-ке көбейтсек, бізде қанша болады? 2,18 көбейтілген 3. 2,18 минус m-ға көбейтсем, плюс пен минусты көбейтсек, минус шығады. 2,18 m. Енді мында көбейтуді орындасақ, бізде 4, 2 ойда, 2 шымал, 8,14 минус 2,18 m екен. Қалған есеп сіздерге ұқсас қосылғыштарды біріктіріңдер дейді. Яғни ұқсас қосылғыштарды біріктіру ол да теңбе-тең өрнектерді теппе-тең түрлендірумен бірдей. 3-ші есеп. 2-ден 1 с қосылған 3-тен 1 с қосылған 6-дан 1 с. Бұнда барлығына ортақ бөлім. Так, бұнда барлығы ұқсас қосылғыштар. 3 қосылғышта бір-біріне ұқсас. Сондықтан әріп көбейткішін жазып қояйық. Енді ортақ бөлімі барлығының коэффициенті жай бөлшектер. 2, 3, 6. Ортақ бөлім 6. Мынаған толықтауыш көбейткіш 3-тен. Мында 2-ден, мында 1-ден. 3-ке 2-ні қосам 5, 1-ді қосам 6. 6-дан 6 дегеніміз қысқарады, 1 ғана қалады. Сонда бізде жауабы С. Келесі 5-ші есепті көрсете кетейін. 7,12a азайтылған 5a минус 1,13a тең не болады? Барлығы ұқсас қосылғыштар. Сонда олардың коэффициенттерін азайтамын. Әріп көбейткішін жазып қояйық. 7,12-ден 5-ті алатын болсақ, 2,12. Одан 1,13-ті алсақ, 0,19. Яғни 0,19a. Қалған есеп сіздерге. Келесі есепке көшейін. Кітаптың әр бір бетінде 35 жол бар. Оның әр бір жолында орта есеппен x таңба бар. Кітаптың әр бетіндегі таңбаларды бірдей деп есептегенде, оның 10 бетінде неше таңба бар? 35 жол. Бір бетте 35 жол бар. Әр жолда
X таңба барапса, ол 35 көбейтілген X. Иә? Бұл бір беттегі таңба, ал бізде 10 бет бар. Сонда 10 бетті сұрап тұр, 10 бетке көбейтем. Ал бұл деген 350 X болады, иә? Мына көбейту мен ауыстырымдылық қасиеті бойынша. Көбейткіштердің орнын ауыстырғанмен көбейтіндінің мәні өзгермейді. Гүлзарға әр түпке 3 гүлден, әр қатарға 12 түптен. А қатар раушан гүлі отырғызылды. Гүлзар барлығы неше раушан гүл, гүлзарға барлығы неше раушан гүл отырғызылды. Есептің шығару өрнегін жазыңдар. А тең 9 болғандағы әріпті өрнектің мәнін табыңдар. Шығару өрнегін жазайық. Гүлзарға әр түпке 3 гүлден, бір түпте 3 гүлден. Әр қатарға 12 түптен. А қатар. Яғни әр қатарға А қатар. Ол әр қатарға 12 түптен. Раушан гүл отырғызылды. Енді өрнегі осы. Енді бұларды ықшамдайтын болсақ, көбейт, яғни өрнектерді тепе-тең түрлендіру арқылы жасалады. Сонымен 36 А. Бұндағы А-ның мәні 36 көбейтілген 9 болады. Сонымен қанша? 270. Так, 270, 6, 9, 54. 272, 54 қосатын болсақ 324 екен. Келесі есеп. Суреттегі ұзындығы 9 см, ені 6 см, биіктігі 3 см білеушілерден параллелепипед құрастырылған. Параллелепипедтің көлемін табыңыздар дейді. Ендеше біз мына бір білеушенің, яғни бір білеуше дегеніміз мынау, иә? Мына бір бөлік, бір білеуше. Осының ұзындығы 9, ені 6, биіктігі 3 дейді. Ендеше осыны тауып алайық. Осының біреуінің көлемін, және осындай бізде қанша бар, соған көбейтеміз. Так, көлем бізде var, бе? Va көлем. A, B, C. Арпы, яғни 9 ұзындығы, ені 6, биіктігі 3. Сонымен 9 алтын бізде 54, 54-ті 3-ке көбейтетін болсақ 162 сантиметр куб. Бұл бір білеушенің мынаның ғана көлемі, иә? Ал бізде бұндай қанша бар? Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз. Енді осы 162 сантиметр кубты 9-ға көбейтем. Сонда бізде қанша шығады? 8 бір ойтты, 9, 6, 54, ойдағы мен 55, 5 ойда, 9, 1, 9, ойдағы мен 14, 1458 сантиметр куб. Келесі есеп. Амалдарды орындаңдар дейді. Енді амалда бір білестер жақшаның іші бірінші орындалады. Сартында көбейту, мұнда көбейту. Енді біреуін орындап көрсетейік, қалғанын енді өздеріңіз ретін біле жатарсыздар, иә? Мында бірінші орындайтын болсақ. Жақшаның іші бірінші амал, сыртында екінші, мынау үшінші көбейту амал. Немесе екі көбейту қатарынан орындасақ та болады. Енді 0 бүтін 1817 қосылған 0 бүтін 1483. Енді қосайық. 0 бүтін 1817 қосылған 0 бүтін 1483. 3-ке 7-ні қоссақ 0 бір ойда, 8-ге 1-ді қоссақ 9, ойдағы 1-ді қоссақ 10, тағы да 0 түседі бір ойда, 8-ге 4-ті қоссақ 12, ойдағы 1 мен 13. 1 ойда 0-ге 0-ді қоссақ 0, ойдағы 1 мен 1. Сонда 0-дарды жазылмайды, 1 бүтін 10-нан 3 екен. Екінші амал 1 бүтін 10-нан 3-ті 60-қа көбейтеміз. 16-ға көбейтетін болсақ 8, 1 ойды 1 алтым 6, ойдағы мен 7. Енді 0-ді мұнда түсіре салам. Енді өтірден кейін бізде бір цифр бар. Онда мұнда бір цифр жыл жейді солға қарай. Онда біздің жауап 78. Е? Енді ол 78-ді 0 бүтін 15-ге көбейтем. Яғни 5-ке көбейтсек
44 ойда 7 5 35 ойдағы мен 39 үтірден кейін бізде бір цифр бар мында көбейткіштерде. Мында мында да үтірден бір цифр болу керек. 39 тең 39, бірақ таңба мында мынау минус, мынау таңба минус. Онда досымның жауы менің жауым болады. Онда таңба минус 39 екен. Қалған есепті осылай өздеріңіз шығарыңыздар. Келесі есепке көшейін. Теңбе-тең өрнектерді таңдап алып, олардан теңбе-тең құрастырыңдар. Мында енді қарайық. Мында көбейтудің үлестірімділік қасиетін пайдалануға болатынын не көріп тұрмыз. Енді үлестірімділік қасиетін пайдалансақ, бұған тең өрнек көріп тұрғанымыздай, 3-ші өрнек пен 7-ші өрнек бір-біріне не тең екен. Сол сияқты бір-біріне тең өрнектерді теңбе-тең құрастырыңыздар. Қалғанын өздеріңіз табыңыз. Теңбе-теңдіктерді таңдап алып жазыңдар дейді. Мен ішінде қайсы теңбе-теңдіктер орындалады? Иә? Және қайсы қате, қайсы дұрыс? Соны анықтайық. Мысалы, біріншісін қараңыздар. Төрт игрік минус 8 дейді. Мына жақта жақшан ашсам, осы төрт игрік минус 8 шыға ма? Әрине, шығатынын көруге болады. Төрт игрікке көбейтем, және минус 2-ке көбейтем. Төрт игрікке көбейтсек, төрт игрігім шығады. Төртті минус 2-ке көбейтсем, минус 8 шығады. Онда бұл не? Тең. Осы мынаны жазып қойсаңыз болады. Қалғанын өзіңіз анықтаңыз. Яғни, жақшасы бар жағындағы жақшаны ашып, тексеріп көріңіз. Жақшаларды ашу ережесін пайдаланып, өрнектерді теңбе-тең өрнектерге түрлендіріңдер дейді. Үшіншіні, бесіншіні қарастырайық, қалғаны сіздерге. Мында берілгені тұр, бірден жақшаны аша берейік. M плюс N, бірінші жақшаның алдында ештеңе жоқ, онда плюс. Ал жақшаның алдында плюс деген сөз, еш ішіндегін өзгертпей жаза бер. Мында да жақшаның алдында плюс тұр, онда жақшаны еш ішіндегілерді қосылғыштардың таңбасын өзгертпей жаза береміз. Сонда M мен M ұқсас қосылғыш, екеуі қосылып, 2M болады. Енді мында N мен минус N. Бұлардың таңбасы қарама қарсы, бұлар қосындысы 0-ге тең, яғни жойылып кетеді. Сонда жауабы 2M ғана қалады. Бесінші есеп. Тең мында жалғасы болсын. Жақшаның алды плюс, онда жақшаның ішінде көрінек 2x плюс y боп өз жазылады. Мында екінші жақшаның алды минус, онда жақшаның іші қарама қарсы, яғни плюс x-ім минус x болады, плюс y-ім да минус y болады. Енді ұқсас қосылғыштарды біріктіремін. 2x минус x. 2x-тан x алсақ, яғни x қана қалады. y-тан y алып тастасақ не болады? Жойылады. Немесе олардың таңбасы қарама-қарсы, ал қарама-қарсыны қоссақ 0 болатынын білеміз, немесе жойылып кетті деп айтамыз. Қалғанын өзіңіз шығарыңыз. Өрнекті жазып алып, ықшамдаңдар. Екінші есеп. Біріншісін өздеріңіз жазыңыздар. А жұп санынан басталған 3 жұп санының қосындысын. А жұп санынан басталған мынау бірінші сан А болсын, Так, бірінші сан А болсын. Бұл жұп сан деп қарастыратын болсақ, келесі екінші сан ол да жұп сан. Яғни бұл мынау жұп сан болса, келесі жұп сан қандай болады? А қосылған 2 болады. Неге бұл А 2 екенін қайдан білдім? Мысалы қараңызшы. Мына жақта бірінші сан жұп сан А 4 болса, мен келесі екінші жұп сан мына 4-тен кейін жұп сан 6. Ал ол 6-ны сіз қалай табасыз? 4-ке 2-ні қосасыз. Сол сияқты мына екінші жұп санды солай анықтадық. Үшінші жұп сан А плюс 4. Немесе мына 2-ге тағы да 2-ні қосам, сонда бізде А плюс 4 шығады. Енді осы 3 жұп санның қосындысын қалай жазам? А қосылған А плюс 2 қосылған А плюс 4. Сонда бізде А ұқсас қосылғыштар 3. А 2-ке 4-ті қосам, плюс 6 болады. Сонда 3А плюс 6. Біріншісін өздеріңіз қарастырыңыздар.
Амалдарды орындаңдар дейді. Бұндай үлкен бір бөлшектер берілсе, білесіздер, амалдарды орындау реттілігін пайдаланып есептейік. Бірінші жақшаның іші, екінші келесі жақшаның іші. Так. Үшінші мына көбейту амалы, төртінші одан кейін мына көбейту амалы. Енді осылай есептейік. Екінші есептің бірінші амалы. 5'ten 4 қосылған 20'dan 19 дейді. Ортақ бөлім 5 пен 20'ға ортақ бөлім 20. 20'ны 5'ке бөлсек, толықтауыш көбейткішім 4'ке тең. Мында 1'ге тең. Сонымен 19 бірім 19, 4 4'üm 16. 16'ға 19'ды қоссақ 35. Екеуі де 5'ке қысқаратында 4, мында 7 қалады. Ya, bu teng 4'ten 7 немесе аралассан айналдырсақ та болады. Бірақ бізге аралассан айналдырудың қажеті жоқ, себебі мында аралассан емес, бізге бұрыс бөлшек қажет болады. Екінші амал келесі жақшаның іші дедік. 6 бүтін 6'dan 5 қосылған 4 бүтін 3'ten 2. 6 мен 4'ті қоссақ 10 бүтін, ортақ бөлім 6, 3'ке бөлсек 2, мұнда 1'ден. 5 1'ім 5, 2 2'ім 4. 5'ке 4'ті қоссақ 9, 3'ке қысқарады екеуі де, мұнда 2 қалады, 3 қалады. Яғни 10 бүтін 2'ден 3. 3'ті 2'ге бөлсек 1 бүтін 2'ден 1, ол мынаған қосылады, сонымен 11 бүтін 2'ден 1. Бұл бізге бірақ бұрыс бөлшектегі қажет, сонда бұл айналдырып қойық. 2'den 11'de 2'm 22, 1 қосылады, сонымен 23. Үшінші амал, минус 1 бүтін 7'den 1 көбейтілген, бірінші амалдан шыққан 4'ten 7. Минус 1 бүтін 7'den 1, минус 7'den 8 көбейтілген 4'ten 7. Так, таңбаны анықтап алайық бірінші. Әр түрлі сандарды көбейту. Әр түрлі сандарды көбейткен кезде теріс сан шығады. Немесе жауымның досы, мағанда жау бұл. Енді 4 пен 8 қысқарадымда 1 қаладымда 2 қалады. 7 мен 7 қысқарады 1, 1 қалады. Сонда бізде бөлімінде 1, алымында 2. Бұл немесе жайғаны минус 2. Енді 4-ші амал. Минус 2 көбейтілген 2'ден шыққан амал 2'ден 23. 2 мен минус 2 қысқарады. Мұнда бөлімінде 1 бар, мұнда 1 қалады, мұнда 1 қалады. Сонымен көбейтіндінің таңбасы минус болады. 23 қана қалады. Сонда бізде минус 23. Қалған есеп осылай. Амалдардың орындалу реттілігі, мұнда жақшаның іші бірінші амал, екінші көбейту, үшінші азайту амалы. Мұнда бірінші амал жақшаның іші, екінші көбейту мұна, үшінші мұна көбейту, төртінші қосу. Жақшаның іші бірінші, екінші, үшінші көбейту, төртінші қосу. Жалпы осы. Келесі есептерге көшейін. Көбейтудің ауыстырымдылық, терімділік қасиеттерін пайдаланып, өрнектерді теңбе-тең түрлендіріңдер. Коэффициенттің астын сызыңдар дейді. Екінші. Ауыстырымдылық, терімділік қасиеттерін пайдаланып, теңбе-тең түрлендір дейді. Тең мына жалғастырайық, иә. Яғни бұнда біз әріп көбейткіштерді көбейте алмаймыз, ал коэффициенттерін көбейте аламыз. Яғни коэффициенттерін минус 4'ten 3 көбейтілген минус 3'ten 2 көбейтілген 2'den 1. Ya, терімділік қасиетін пайдаландық және ауыстырымдылық қасиеттерін көбейтілген x, y, z. Бұнда қысқаратындар бар. 3 пен 3 қысқарады, 1 қалады, мұнда да 1 қалады. 4 пен мұнда 2 қалса, мұнда 1 қалады. Ары қарай қысқарып болды, енді таңбаны анықтайық. Мына 2 минус плюсті береді, ол плюс, мына мен плюс пен тағы да бәрібір плюстан шығады, иә. Бөлімінде 2 мен 2-ні көбейтсек 4, алымында 1
bir çıkadı. Arp köbilgiçleri de jaza veremiz. Tirkep x, y, z. Tak, kelesini 10'lık bölşekten belgenderi çıkara keteyin. Üçüncü esep teñ jalgastıratın bolsa koeffitsenttärin bir bölük köbeytem. Yani minus 0 bütün 10'dan 15 köbeytilgen minus 4 köbeytilgen minus 5. Ne jaqsa jabılat köbeytilgen k, m, n. Ya? Sonmen 0 min, minus 4 ve minus 5'ti köbeytip alsak bizde İki öde teris san, odan bizde 10 san plus 20 çıkat. Şimdi mına alğan köbeyt etin bolsaq 15 ile 20'a köbeyt etin bolsaq 30 ötür ayıratın bolsaq 3 bütün. Yani minus ben plus köbeyt etin minus san çıkat, sonunda minus 3 K, M, N деген жооп чыгат. Калган эсеп сиздерге болсун. Көбөйтүүдүн үлөстүрмөлүк касиетин пайдаланып, өрнөктөрдү тең-бетең түрлөндүрүңдөр. Үлөстүрмөлүк касиетин пайдаланып. Экинчи эсеп, так, берилгени туура жалгастырайык. 2 үлөстүрмөлүк касиети боюнча 2b'ga көбөйтүлөт, 7'ге көбөйтүлөт. Сонда бизде 2b плюс 14. Энди караңыз, мында 2 оң сан, мен сондуктан барлыгын плюс менен жаздым. Энди мына минус 3 көбөйтүлгөн b ол минус 3b болот. Минус 3-тү плюс 1'ге көбөйтсөм ол минус 3 болот. Сонун менен уксас кошулгучтарды бириктиретин болсак, 2b минус 3b деп отурганыбыз не? Үлкөн таңбасы коюлат, минус 3b'dan 2b'n alsaq 1b gana qalat, sonda minus b'nin özü. 14 minus 3 degenimiz 11 qalat, yani plus 11. Tak, sına jaqta 4-cü esep, jalgastırayık mında 4-cü esep teñ. 2.14'ti d'ga köbeytetin bolsaq, 2.14'ti böyle 1'ge köbeytetin bolsaq, 2.14'tin özü. Minus 0.16'na 4'ge köbeytsek, таңба терес, бұдан 2 минус 2.14 минус 0.16 минус 3-ке көбейтсек ол плюс болады, бұл плюс 1.18 тең. Ұқсас қосылғыштарды біріктіреміз. 2.14 минус 2.14 қарама қарсы қосылғыштар, олар жойылады, 0 болады. 2.14-ке 1.18-ді қоссақ бізде 4.12 болады екен. Қалған есеп сіздерге келесі есепке көшейін. Теңбе-теңдікті дәлелдеңдер дейді. 3 есеп берілген. A есебі, А, Б есебі. Кез келген біреуін көрсетейін, екінші есепті көрсетейін. Тең жалға. Так, мында теңнің қажет жоқ. Бұнда теңбе-теңдікті дәлелдеу керек. Яғни мына сол жағын ықшамдаған кезде теңдіктің сол жағын мына оң жағындағы шығам екен, осыны дәлелдеуіміз керек. Яғни сол жағында берілген a плюс b жақша жабылған көбейтілген a. Екінші минус a плюс b көбейтілген b. Енді мында жақша нашатын болсақ a екеуіне де көбейтіледі, a-ға да b-ға да. Сонда a-ны a-ға көбейтсек бізде a квадрат шығады. A-ны b-ға көбейтетін болсақ плюс a b шығады. Енді келесі жақшаның алдында минус, b-ны мына жаққа қойсақ та болады. Сонда минус b-ны a-ға көбейтетін болсақ, мына жерден өшірден балалар қателесіп қиналатын жерлер болады. B-ны a-ға көбейтетін болсақ, қараңыздар, мынау a b шығады. Мынау b квадрат. Бірақ алдында минус тұр, сондықтан қазір a b шығып тұрса, ол алдындағымен минус a b болады. Мында b мен b плюс b квадрат болып тұрады, оның алдында минус бар. Ол минус b квадрат болады. Я өз жерін қателеспеңіздер. Енді мына ұқсас қосылғыштарды біріктіретін болсақ, екеуін таңбалар қарама қарсы, бұлар жойылады. Сонда бізде қалады a квадрат минус b квадрат. Теңбе теңдік дәлелденді, иә? Осылай дәлелдесеңіз болады.
Кандай да экинчи эсептин шарты, так мына бир А менен Б'ны осылай өздөрүңүз далилдесеңиздер болот. Экинчи, кандай да бир теңбе-теңдик кароштуруңдар. Бир айнымалысы бар. Кандай да бир теңбе-теңдик кароштуруңдар. Энди бул сиздердин логикаларыңызга байланыштуу өздөрүңүз көрүңүздөр ойлонуп. Эсептин чыгаруу өрнөгүн кароштуруп, аны ыкшамдап мээнин табыңдар. Жашыктын узундугу А сантиметр. Onun eni uzunluğunun 75%-ine, al biyiktigi eninin 80%-ine teng. Jaşıktın kölemini tabıñdar. Ondağı A teng 20. Endi bunun birinci örnegin kurastırıp alayık. Bizge aytat uzunluğu A santimetr. Eni uzunluğunun 75%-ine, yani mınanın 75% degenimiz mına A uzunluğunun 75% osu uzunluğun 0,75'ke köbeyt. Sonda 0,75 A. Ya esterinizde bolsa 75%'nin tabu degen onu 0,75'ke köbeyt genmen birdey. Kelesi biyiktigi eninin 80%'ine teng. Yani mananın 80% 0,75 A'nın 80%'ini tabu 0,180 немесе 0,18'ге көбейт деген сөз. Енді көбейтейік. 0,175 көбейтілген 0,18. 8 бесім 40, 4 ойда. 7,8 56 ойдағымен 60. Енді бізде өтірден кейін барлығы 3 сан бар, сондықтан өтірді. Мында да 3 санын секіртеміз. Сонда бізде 0,600 немесе 0,6 A. Енді бізге не дейді? Жәшіктің көлемін табыңдар дейді. Жәшіктің көлемі V тең A, B, C. Яғни ұзындық, биіктік, ен барлығын көбейтеміз. A көбейтілген 0,75 A. Көбейтілген 0,16 A. Сонда біз бұл барлығы қанша A болады? Я, бұлардың коэффициенттерін көбейтеміз. 0,175 көбейтілген 0,16. Қанша болады? 5,6 30 3 ойда. 7,6 42 ойдағымен 45. Енді бізде өтірден кейін 3 сан бар, мында да өтірден кейін 3 сан болу керек. Сонда бізде 0,145. 0,145 А. Ал бізде А-ның мәні 20-ға тең болса, онда 0,145 көбейтілген 20. 20 болса, бұлар не істейміз? Көбейтейік. 0,145 көбейтілген 20. Мына жаққа 0-ды былай жасайық. 0 түседі 5, 2, 10, 0 түседі 1 ойда, 4, 2, 8, ойдағымен 9. Енді өтірден кейін бізде 2 сан бар. Онда мында жылжыса, сонда бізде 9 сантиметр куб екен. Келесі есептерге көшейік. 1 сағатта станокта бірінші жұмысшы 16 бөлшек, екінші жұмысшы 20 бөлшек дайындайды. Бірінші жұмысшы А сағатта екінші бөлшек, екінші жұмысшы Б сағатта барлығы неше бөлшек дайындаса, үшінші жұмысшы 4 сағатта сонша бөлшек дайындайды. Үшінші жұмысшы 1 сағатта неше бөлшек дайындайды? Ондағы A тең 3-ке, B тең 2-ге дейді. Бір сағатта станокта бірінші жұмысшы 16 бөлшек. Яғни бір сағатта 16 бөлшек дайындайды. Екінші жұмысшы 20 бөлшек дайындайды. Бірінші жұмысшы А сағатта дейді. Яғни 16 жылдамдықпен уақытты көбейтеміз ғой. Екінші жұмысшы Б сағатта барлығы неше бөлшек? Яғни екінші жұмысшы сағатына 20 бөлшек дайындаса, 20-дан 1 Б сағат. Я, бұлар көбейтіледі және қосылады. Тең үшінші жұмысшы 4 сағатта сонша бөлшек дайындайды дейді. 4 сағатта дайындайды. Мына екеуінің жасағанын үшінші жұмысшы 4 сағатта жасайды дейді. Ал бізге оның үшінші жұмысшының 1 сағаттағысы керек. Мынау бізде 4 сағаттағысы айтыны, ал бізге 1 сағаттағысы керек. Яғни бұны не істеймін?
Şıkkanda 4'ke bölümüz ya. Yani 4'ke bölümün 1 saat dağısında bu. Ama 4 saat dağısı. Şimdi bizde A'nın B'nin mene bilgili. A'nın mene 16'dan 1 köbeytilgen 3. Qosulğan 20'dan 1 köbeytilgen 2. Bölüngen 4 degen de mında bölümünde 1 var. Bu köbeytilgen bu bağısat 4'ten 1 bolar ya sonda. Endi mınau 16'dan 3 qosulğan 20 men 2 qısqaratsaq mında 10 mında 1 qalat. Sonda qosulğan 10'dan 1. Köbeytilgen 4'ten 1 bolsa 16 men 10'a ortak bölüm 80. Bunda köbeytilgen 5, bunda 8 bolsa 5 3 15 qosulğan 8 23 köbeytilgen 4'ten 1. Bunda bizde kaça çıkart? 80 men 4'tü köbeytetin bolsaq 320'dan 23. Tak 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 bunda kate gittik kate gittik kişilerim sürayımın bundan barlığı kate gitti mına jerde mına bir bir saatte станокта yani bu жылдамдығы ya bir saatte yani 16 bölşek al ol A saatte jasa 16 A saatine ikinci jumuşu 20 bölşek deyinse 20 V bu bizde osu 4 jumuşunun jasaytınmen bir dey yani bu bizge 3-cü jumuşunun 4 saat tağısı biz 1 dey bu degenimiz ne 4'ke böl degen söz Енді тапсақ болады. 16 көбейтілген 3, қосылған 20 көбейтілген 2, бөлінген 4. Енді жақшаның ішінен бізде 88 шығады. 88-ді 4-ке бөлсек, бізде 22 бөлшек. Яғни бұл 3-ші жұмысшының жасайтыны. Я, келесі есепке көшейік. Катер көлде жүзіп 5 сағатта қандай қашықтыққа барса, Өзеннің ағысы мен жүзіп 4 сағатта сондай қашықтыққа барады. Осы қашықтықта сал неше сағат жүзеді? Енді бұнда қашықтық белгісіз. Белгісіз болғанмен оның қашықтықты сұрап тұрған жоқ, бірақ қашықтықты біз 1 деп аламыз. Иә? Өйткені барлық жерде 1 дей. Иә, көлде жүзіп қандай қашықтыққа барса, ағыс пен жүзіп те сондай қашықтыққа барады. Сал да осы қашықтық қанша уақыт жүзеді деп үшеуінде де 1 дей қашықтықты сұрап тұр, сондықтан 1 деп ала беремін. Енді бізде уақыт, уақыт т 5 сағатта. Бұл қай жағдайда? Көлде, яғни меншікті жылдамдығы ол 1 бөлінген 5, е? Ал ағыс пен жүзсе т тең 4 сағат жүзеді дейді. Тура осы қашықтықты. Ағыс пен жүзу деген не? Меншікті жылдамдыққа ағыс жылдамдығы қосылады. Сол кезде ол жылдамдығы 4'ten 1 болады. Енді бізде сал неше сағат жүзеді дейді. Сал деген ол өздігімен жүзе алмайды. Ол ағыстың күшімен ғана жүзеді. Яғни бізге ол ағыстың жылдамдығы дегеніміз ол салдың жылдамдығымен бірдей. Сондықтан мен қазір ағыстың жылдамдығын тауып алсам бола ма мына жерден? Әрине болады. Бізде меншікті жылдамдық белгілі. Меншікті жылдамдығым 5'ten 1 болып тұр. Я мынаны орнына мынаны қойып отырмын. Сонда қосылған V ағыс жылдамдығы болса ол 4'ten 1 болады дейді. Сонда бұл жерден ағыс жылдамдығын тапсам болады. 4'ten 1'ден аламын 5'ten 1'ді. Сонда менде қазір ағыс жылдамдығы шығады. Ортақ бөлім 20, мында толықтауыш көбейткіш 5'ten, мында 4'ten. 5'ten 4'ті алсақ 1. 20'дан 1 ағыс жылдамдығы. Яғни сал неше сағат жүзеді дейді. Ағыс пен жүзсе бізге неше сағат жүзеді дейді. Бізге мына жерден уақыт керек.
Бізде жылдамдық дегеніміздің өзі s бөлінген t, иә. Біз міне жылдамдықты алып тұрмыз. Біз енді s-ті 1 деп алдық. Уақытымыз сонда 20. Бізге сал, t сал осы қашықтықта 20 сағатта жүзеді екен. Келесі есепке көшейік. 3 маймыл 3 минутта 3 банан жейді дейді. 3 маймыл 3 минутта 3 банан жейді. Яғни маймылдың саны мен уақытты не істеймін, көбейтем. Сол кезде нәтиже 3 банан. 3 банан. 6 маймыл 6 минутта қанша банан жейді? Бұнда жағдай не болады? Бұнда уақытта маймылда 2 есе өскен. Бұл пропорция тура пропорционал, тура пропорционал ма, әлде кері пропорционал ма? Бұл тура пропорционал. Иә, уақытта маймыл санында өскен, онда бізде оның банан санында өседі ғой. Сонда бізде пропорция бойынша қалай болады? 6 көбейтілген 6 көбейтілген 3 бөлінген 3 көбейтілген 3. Қысқартсақ 1 1 мына 3 мына 6 мен қысқартсам да 2 2 6 12 банан екен. Келесі есепке көшейік. 'Теңдеуді тиімді тәсілмен шешіңдер' дейді. Теңдеуді тиімді тәсілмен шешер болсақ, қалай шешеміз? Мынандай бірнеше бөлшектермен және берілсе, бұндай теңдеуді бөлімдерінен құтылған бізге өте тиімді. Тең бе тең түрлендіру қолданамыз. Мында бөлімдерінен құтылу үшін мына теңдеудің әрбір мүшесін, сол жағындағы әрбір қосылғышты оң жағында, сол жағында не істеймін? Ортақ бөлімге көбейтем. 3 пен 5-ке ортақ бөлім 15. Сонда 15-ті мен мына әрбір қосылғышқа жеке-жеке не істеймін? Көбейтем. Сонда 15-ті мына бөлшекке көбейтетін болсақ, 15 көбейтілген 4x плюс 12 бөлімінде 3 қосылған 15 көбейтілген бөлім алымында 25 минус 8x бөлімінде 5 тең бірден. Бұл бірге де көбейтіледі 15. Енді қысқартатындарын қысқартайық, қараңыз, бөлімі жойылады, 1 мында 5 қалады. Мына 5 пен 15 қысқарады, мында 3 қалады, мында 1 қалады. Сонда бөлімдерінен құтылдық. Және бұл 5 на алымына лай көбейтеді, де? Алымында өрнек тұр, сондықтан жақша қаламыз. 5-ті 4x-қа көбейтсек, 20x, 5-ті 12-ге де көбейтем, плюс 60. Қосылған 3, 3-ті 25-ге көбейтсек, так, 3-ті жазбай қойық, 25-ге бірден көбейтіп жазайық, 75. Плюс 3-ті минус 8x-қа көбейтсек, таңбағандай болады. Таңбадан шатыспаймыз. 3-ті минус 8x-ға көбейтсек, минус 24x. Тең болады бізде 15. Ұқсас қосылғыштарды біріктіретін болсақ, 20x, 24x. Минус 4x болады. 60 пен 75 бос мүше 135. 135, мына жаққа 15-тен не істейді? Алынады. Сонда бізде тең минус 120. Бұдан x-тен минус 120-ны минус 4-ке бөлсем, бізде қанша шығады? 30. x-тен 30 екен. Мұнда ортақ бөлім 20-ға көбейтесіздер, мұнда ортақ бөлім 30-ға көбейтесіздер, мұнда ортақ бөлім 6-ға көбейтесіздер. Бірақ мынаның әр қайсына көбейтесіз. Мынаған көбейтесіз. Мына бөлшекке жеке көбейтесіз, мына бөлшекке жеке көбейтесіз, мына минус 4-ке жеке көбейтесіз. Мұнда бәрінде солай, әр бір мүшесіне жеке-жеке көбейтесіздер. Рахмет, осымен видео сабағым аяқталды.